Қазақстан ұлттық арнасында отан қорғаушылар күніне арнайы тарту жасады. 7 мамыр күні кешкі сағат 7:30-да Қазақтың қаһарман ұлы Қасым Қайсенов жайлы Қасым деп аталатын көркем фильмнің премьерасы өтеді. Қазақ, ресей, украин киногерлері бірлесіп түсірген туынды 4 сериялы. Онда партизан жауынгердің соғыстағы ерлігі баяндалады. Көріңіздер, бағасын беріңіздер. Қазақта Қасым жалғыз, бірақ та зұлмат жылдары жаумен жағаласқан тәуелсіздік үшін қан төккен бабаларымыздың қай қайсысы болмасын батыр. Сондықтан қарт сарбаздарымызды қадірлей білейік ағайын.